саламатсыздар ма балалар? Ал 29-шы тапсырма, 3-сі иә, амалдарды орындау керек. Алдымен бізде тәртіп амалдар тәртібі бойынша бірінші орындалған жақшаның іші. Оның ішіндегі мына көбейтуді бірінші орындаймыз. Сонда оған дейінгі 4/10-ды жазып қоямыз. Көбейтуді орындау үшін 3/5-ті 5/18 деп жазып аламыз ғой. Сосын 15-тен 5-ке көбейтеміз. Яғни көбейткен кезде қысқаратындар болса қысқартамыз. 5-тен 5 қысқарады, 18-бен 15 қысқарады. Екеуі де 3-ке бөлінеді, 6 қалады, 5 қалады. 6-дан 5-ке көбейтеміз деп оның сыртында солаймен жазып қоямыз. Тең болады. Не қалды сонда бізде? 4/10-нан 3-пен 5-тен 6-ны айырмасын көбейтеміз 6-дан 5-ке. Осы жерде жеке-жеке бит көбейту арқылы көбейтудің айырмаға қосуға үлестірім заңы бойынша үлестіріп көбейтеміз. Неге үлестіріп көбейтіп жатырмыз? Себебі мына жерде 6-дан 5 пен 5-тен 6-ны көбейткенде қысқаратын көрініп тұр бізде. Енді мына жерде қысқартқан кезде 1, мында 2 болды. Бірінші көбейтіндімізден бізде 12-ден 43 болады. Екінші көбейтуде қысқарып кеткенде 1 болады. 12'den 43 дегеніміз 43'ті 12'ге бөлген кезде 3/7 қалдық қалады міне. 3/12'ден 7 азайтылған 1. Тең болады 2/12'ден 7. Так, келесі 30-шы есеп. 30-шы есепте завод 120 теледидар жасап шығарды. Осы теледидарлардың 4-тен 3-і дүкенге жіберілді. Заводта қанша теледидар қалды дейді. Санның бөлігін табуға берілген есеп шарт есеп. Санның бөлігін табу үшін санды бөлікке көбейтеміз. 4-тен 3 теледидар өтті десе, барлық 120 теледидарды 4-тен 3-ке көбейтеміз. Сонда 4-пен 120 қысқарады, мұнда 1 қалады, мұнда 30 болады. 30-бен 3-ті көбейткенде 90 теледидар. 90-ның қалғаны, мұна сонда дүкенге жіберілгені 90 қалғаны барлығынан дүкенге жіберілген азайтқанда қалған теледидар қалады екен. Бұл санның бөлігін табуға берілген есеп. Қалғандар да соған берілген есептер. Жер шарында 640 түрлі ең қажетті дән дақылдардың 8-ден 5-і солтүстік және оңтүстік Америкадан дейді. 8-ден 5 бөлігі. 640-тың 8-ден 5 бөлігін табу үшін жаңа айтқандай санның бөлігін табу үшін санды бөлікке көбейтеміз. 400 шығады. 400 деген солтүстік және оңтүстік Америкадағы шығатын дән дақылдар. Солтүстік және оңтүстік. Ал Африкадан шығатыны 65-тен 5. Яғни 640-ты 65-ті 5-ке көбейткен кезде 600-бен 64 қысқарады, 640-пен 50 қалады. Бұл біздегі Африкада шығатын дән дақылдар 50 түрлі екен. Түрі ғой 640 түрлі. Қалғандары басқа жерлерде шығады. Енді қалғандарын табу үшін Америка мен Солтүстік Америка мен Оңтүстік Америкадағы Африкадағыны қосып барлығынан азайтамыз, екеуін қосынсын. Сонда 190 түрлі дәнді дақылдар қалған елдерден шығады екен. Келесі есепте шаруа қожалығында 600 гектар егістік алқап бар дейді. Олардың 5-тен 3 бөлігінде дәнді дақылдар дейді. Яғни 600-дің 5-тен 3 бөлігін тапқанда 360 гектар болды. Бұл дән дақылдар. Келесінде қалған егістік алқаптың 8-ден 5-інде картоп дейді. Қалғаны дегесін бірінші біз қалған тауып аламыз. 600-дің 360-ты дән дақыл егілсе, 600-ден 360-ты 60-тап қалғаны табамыз. Қалғаны бұл бізде 240 гектар. Қалғаны. Осы қалғанының 8-ден 5-ін табамыз. Қалғаны 240 болса, соның 8-ден 5 бөлігі ол 150 болады. Яғни 240-ты 8 бөлікке бөлсек, әр бөлігі 30 ғой. 5-ке көбейтсек 150. Картоп.
Так, келесі. Соның картоп егілгеннен кейін қалған егістіктің қалған жерінен жем шөп дейді. Яғни жаңа бізде 360 дән дақыл болды. Қалғаны 240 болды. Сол 240-тың 150 картоп болса, қалғаны оның 90 гектар болады. Оны 240-тан 150-ді азайту арқылы таптық. Осы 90 гектарға жем шөп егіледі екен. Міне, сонда бізден сұрап тұрған жем шөп 90 гектар. Келесі. Келесі жай бөлшек, жай бөлшекке бөлу. Енді бұл тақырыпты сіздер өттіңіздер. Дегенмен де есімізге түсіріп кетейік. Бөлшекті бөлшекке бөлген кезде бірінші санды жазамыз. Екіншісінің кері санына көбейтеміз. 15-тен 4-ке көбейтеміз. Мына кері сан дегеніміз алымын бөліміне, бөлімін алымына айналдырамыз, иә? 16-дан 5 қылып. Сонда 15-тен 4-ті көбейтеміз 16-дан 5-ке. Қысқартуды орындаймыз. 15 пен 5 қысқарады, 3 болады, 1 болады. 4 пен 16 қысқарады, 4 болады, 1 болады. Бір-біріне көбейтеміз 12-ден 1. Бірінші жауап. Екінші жауабымыз. Екіншісінде енді мынау бүтін сан. Бүтін саны кері сан 70-те 1. Мысалы, 20 болса 20-дан 1, 100-ден 1. 1 деген санға кері сан өзі болады. Бірінші санды жазып қоямыз. Сол күйінде 42-ден 35 қылып, және 70-тен 1-ге көбейтеміз. Осы жерде 35 пен 70 қысқарады. 2 болады мында. 40 алымында 1 қалады. 1 мен 1-ді көбейтеміз, 1 түседі алымына. 42 мен 2-ні көбейтеміз, 84. 84-тен 1. Келесінде керісінше бүтін санды бөлшекке бөлеміз. Бүтін санымыз сол күйі жазамыз. Көбейтілген екінші санды кері айналдырамыз, иә? Сонда 21 мен 84 қысқарады. Әр қашанда бүтін сан мен екінші санды бөліп қысқарады. Бөлімі қысқарған кезде мына жерде 84-тің ішінен 21 4 рет бар. Сонда мында 4, мында 1 болады да. 4 пен 22-ні көбейтеміз. 88. Келесі. Аралас санды аралас санға бөлуіміз керек. Бұл жерде аралас санды міндетті түрде бұрыс бөлшек түріне келтіреміз. Ол үшін бөлімі 9-ды жазып қоямыз. 3 пен 9-ды көбейтеміз. 27, 1-ді қосамыз. 28. 9-дан 28. Яғни 28-дің ішінде 9, 3 рет бар, 1 қалдық қалады деген сөз ғой. Дәл солай екіншісінде. Көбейтеміз, қосамыз. Сонда 3-тен 7 болады. 9-дан 28-ді көбейтеміз 7-ден 3-ке. Қысқартуды орындаймыз. Так, мына жерде көріп тұрсыздар. 3-тен 4 болады. 3-тен 4 бізде бұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшек болғасы оны аралассаң айналдырамыз. 1 бүтін 3-тен 1. Келесі. Аралассан 3, аралассан 1-1-не бөлу керек. 3-еуінде де бұрыс бөлшек түріне жазып алдық. Сосын біріншісін жазып қоямыз да, қалған екеуінің кері санын жазамыз. 3-тен 5-ке кері сан 5-тен 3. 5-тен 18-ге кері сан 18-ден 5. Міне. Кері айналдырдық, қысқарттық. Міне, 36 мен 18 қысқарды, 5 пен 5 қысқарды. 7-тен 6. Келесі. 44-ті бөлеміз. 44 жазып қоямыз. Жақшаның ішіндегі бөлуді орындап аламыз. Ол үшін бір-біріне бірінші санымыз жазып қоямыз, жаңа айтқандай. Соңғысын көрсетейін деп қалдырдым. Көбейтілген екінші санның кері саны. Бұл бізде 15-тен 22 болады. 11 мен 22 қысқартамыз. 1, 2, 1, мында 3 болады. Тең болады. 44-ті бөлеміз, сонда 3-тен 2-ге. 44-ті бөлеміз деген сөз, 44-ті жазып қоямыз да, көбейтілген 2-ден 3 болады. 1, 22, 60, 6 болады. Болды.